Жиналлаға осы студия көріп отырғаныма сізді қуаныштымын. Енді осы елбасының мақаласына қатысты пікір айтып, ой білдірдіңіздер, таныстық, оқыдық. Енді бірден осында сұрақтан бастағым келеді. Жалпы мақаланың алтыншы қыры бұл Ұлы Жібек жолын арналып отыр. Осы ретте, Ұлы Жібек жол тек қана Қазақстанның оңтүстігімен емес, солтүстігімен өткен дегенде деректер бар. Е, осыған қатысты не айтасыз? Енді қазіргі біздің оқымыздағы қалыптасқан Ұлы Жібек жолы Қазақстанның оңтүстік өңірі арқылы өтеді. Сол және орта ғасырлық кезеңдерде қалыптасқан негізінен. Ал жалпы Жібек жолы деген ұғым енді Жібек жолы емес, сол кездегі сауда жол қарым-қатынас жолдары ғой. Ол ертеректе сақ дәуірінде қалыптасқан. Солардың ішінде Нефрит жолы деген бар, солтүстік жол деген бар, соны Жапониядан, Қытайдан алып тұрып ана Алтайға баратын пазары қорғандар деген бар, солардың бәрі Қазақстан территориясы арқылы қазіргі өткен тармақтары бар. Сол Қазақстанның орталық батыс өңірі арқылы өткен тармақтары бар. Сондықтан дағы Ұлы Жібек жол дегенде тек қана сол әлгі жібек мата сататын емес, жалпы қарым қатынас, экономикалық сауда, мәдени, әскери деген сияқты әртүрлі қарым қатынастарды сипаттайтын елдер арағындағы трансконтиненталдық сол жол деп айту керек. Ерте кезде сол қола дәуірінің аяғы, ерте темір, яғни сақ дәуір кезінде қалыптаса бастаған. Оның енді ең аяғы ақырында сол орта ғасырлар кезінде түпкілікті қалыптасқан. Осы тармақтар арқылы да сауда қызу жүргенін айғақтайтын қандай да бір жәдігерлер табылып жатыр ма? Жалпы археолог ретінде мысалы, мүмкін атсалысқан шығарсыздар. Әрине, мысалы сонау қола дәуірінің нағыз бір дамыған кезеңінде мынау шығыс Қазақстанда Қалба тауларында адамдар қалайы өндірген. Осы қалайы енді құрамы жағынан, барлық жағынан қарағанда сонау Месопотамия өмірінен, Қосөзен өңірінен табылып отыр. Сонда 5 жыл бойы неміс ғалымдармен бірге зерттегенбіз, бір Асқарал деген жерде Делбегетей деген тауларында Қалба массивіне жататын. Сол жерден табылған қалайы өзінің құрамы жағынан жаңағы Қосөзен бойынан табылған, яғни сол қола дәуірінің өзінде осындай қарым қатынастар болған. Сол сияқты осы қазір қазақ жерінде табылған көптеген металдардан жасалған бұйымдар, сол металдар сол кездің өзінде қола дәуірінің аяғы ерте темір кезінде жан жаққа тараған. Оңтүстікке де, солтүстікке де, шығысқа, батысқа деген сияқты. Енді елбасы өз мақаласында тағы да былай деп атап өтті, оны мен сізге цитата ретінде келтіріп өтейін. Қазақстанның өркениет тарихын үздіксіз дамуын көрсететін деректі қойылымдық фильмдердің де телевизиялық сериалдар, толық метражды көркем картиналардың арнайы циклын өндіріске енгізу керек деді мысалы. Оның ішінде де фильм түсірілімі де бар. Ойыңызды білгіміз келеді, егер осы фильм түсіріліп жатса, сізді кеңес ретінде шақыратын болса, баратын ба едіңіз? Барар едім. Енді ондай ойлар көп. Мысалы, біз Алтайда көптеген, міне 20 жылдан артық қазба жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сонда сақ дәуірінің аяқ кезеңінде сақ үйсен сол кездерде өмір сүрген халықтардың мәдени тарихын, содан кейін олардың басқа халықтар, елдерменен, мемлекеттерменен қарым қатынасы туралы біз жақсы білеміз. Сол туралы бір жақсы көп сериалды фильм жасаса деген бір көп ойлар болып жүрсет. Осындай идеялар бар ғой. Идеялар өте көп, және де осындай идеялардың барлығы материалдық негізде біздің қазба жұмыстарының қорытындыларына негіздеп жасауға болады әртүрлі кезеңдерде. Мысалы, қазіргі Томирис туралы басқа да кинолар шығарып жатыр ғой. Олардың көбі енді анау аңыздарға, мифология соларға ұқсайды. Ал енді материалдық айғақтарға негізделген сонда керемет фильмдер жасауға болады әртүрлі кезеңдер бойынша. Әсіресе мынау көне түркі заманындағы болған уақиғаларды көрсетіп беретін, олдағы біздің халыққа рух беретін сондай керемет жақсы фильмдер жасауға болады. Анау күлтегін заманы, бірінші түрік қағанаты, екінші үшінші деген сияқты, батыс түрік қағанаты деген сияқты, олардың Тан империясымен қарым қатынасы, содан кейін басқа батыс елдермен қарым қатынасы, сол ішкі қарым қатынастар деген сияқты, өркениетке қосқан үлесі деген сияқты мәселелерден өте жақсы
көркем фильмдер жасау болады. Енді осы фильмдерге келетін болсақ, жалпы бүгінгі күнге дейін сондай әлем халқы сүйсініп тамсанып көретіндей фильм әлі жасалған жоқ. Себебі, мысалы, түсіндіріп өтуге бола ма? Неліктен? Ақша бөлінді, фильмдер түсірілді біраз. Мәселе ол неге жасалған деп сұрақ қоюға болмайды. Ол енді өзінің уақытын, сол өзінің кезеңін сәтін күтіп отырған жағдайлар ғой. Енді кезінде солардың бәрін шығару керек деп ойламадық, мүмкін шығару керек сияқты деп ойладық та қойдық. Енді мінекей уақыты келді, сәті түсті, осы уақыттан әлі кеш емес. Талай-талай тамаша кинолар жасауға болады. Тамаша. Енді соңғы сұрағымыз, бұл мақала науқаншылыққа айналып кетпеуі тиіс дейді. Оны мақалада берілген тапсырмаларды жүзеге асыруға ерекше ден қою керек, ерекше ықылас бөлу керек. Енді өздеріңіз, мысалы, өз атыңыздан, қалайша ат салсаңыз мақалада берілген тапсырмаларды жүзеге асыруға? Енді мақаланың өзін бұлай байқап қарап отырсақ, кейінгі 10-15-20 жылдың ішінде атқарылған, біздің салада, бізге жақындау салаларда атқарған жұмыстардың нәтижесінде соған бұлай реакция ретінде жасалған сияқты, осылардың бәрін қалай пайдаланымыз, қалай қарай дамымыз деген сияқты. Сондықтан дағы қазір біздің қоғамымызда осы ғалымдар алдында, қоғам алдында қойылып отырған осы гуманитарлық міндеттерді асыруға барлық мүмкіндіктер бар. Содан кейін барлығында кейбір кезде, мысалы, журналистер болмасын да ақшаға келіп тіреледі. Мәселе ақша емес, енді идея болатын болса, оны атқаратын адамдар болса, ондай қаражат та барлығында өзі табылып келіп жатады. Енді қаржыландыруға қатысты негізі проблема жоқ дейсіз ғой. Мәселе соны енді бірінші орынға қоюға болмайды. Керек те шығар, бірақ тағы негізінде идея ғой. Соның жүзеге идеяның барлық жақсылап сана сезімге кіретін болса, басқаларын бәрі табылады деп. Жақсы, олай болса істеріңізге сәттілік тілейміз, Зейнолла аға. Студиямызға келіп, ойыңызбен бөліскеніңізге рахмет айтайық. Құрметті көрермен, естеріңізге саламыз. Тарих ғылымдарының докторы, профессор Зейнолла Самашев студиямызға келіп, шымды ойымен бөлісті.